Жараңы жеңіл екен. Неге ораламын ғой? Шыдаңыз. Айтыңызшы, мен өлмеймін ғой. Шыда, бауырым. Әлі өлмейсің. Айтыңызшы, мен өлмеймін ғой. Әрине. Қандай жүріп жатыр? Бәрі дұрыс па? Қалдыршы. Исінай. Оқ-дәрінің иісі. Оқ-дәрінің иісіне үйрендік қой. Мына сен шылғауың есіне үйреніп алмай жатырмын. О, наш Ромео, как всегда, пишет письмо своей Джульетте. Джульетта емес, басқа біреу ғой. Сен рус қыздары хат жазбайсыңдар. Ал жазғанды көре алмайсыңдар. Дұрыс па болады? Дұрыс аға, сержант. Мен үшін темек шеккеннен сүйіктіме хат жазған мың есе артық. Отыр, отыр. Отыра беріңдер. Отыра беріңдер. Сарбаздар тамақтанды ма? Жауынгерлер әлжінеп тынығуда. Дұрыс аға, сержант. Жау қайта шабуылдайды. Оларды өткізбеу сендердің міндеттерің. Сендерге көп нәрсе байланысты, сарбаздар. Үмітіңізді ақтауға тырысамыз, жолдас капитан. Қатардағы жауынгер. Жасың нешеде? 18-де, жолдас командир. Қатал тағдыр. Жас баланы отқа да оққа да тығып. Иә. Отан бәрімізге бір, жолдас командир. Ел қорғау бәріміздің міндетіміз. Жарайсың. Олай болсын, сарбаздар. Алдымыздағы парызымызды орындайық. Құп болады. Құп болады, жолдас капитан. Рахмет, балам. Радист! Балам! Қалайсың, Болат? Дүние астан кестен болып отырса да, хат жазып отырсың ба? Өзің амансың ба, әйтеуір? Аманшылық. Болат дейім да, құдай қаласы екеуміз, амашылық болса бірге ауылға барамыз. Елесейші көз алдыңа, кеудеміз толған медаль. Ауылдан қыздарының бәрі алдыңыздан шығып, екте емірді қараш қандай сымбатты деп. Әй, жоғы, Болат сенімді айтады, қойымды ма? Болат сенімді көрті деп айтады. Сол кезде, мен бар ғой, менше. Айтасың ғау сенде, Бектемір. Сен білесің омаған. Бір қыз қуанып, алдына шықса болды. Түү, мені кәзіл ғой, бауырым. Ренжімеш? Дейді. Мен жылжин онда. Бата бер, шалдың баласы. Ал, аумин. Болса, мен кетейін. Жақсы. Басың ажал төнбесін. Сен бірегінің отыз сөнбесін. Аумин. Максимге сәлем айт. Қаш, қаш, қаш. Болат. Болсаң оқтар жақындат. Құп болат. Бол тез, Бекайдарым. Міне. Фашистер шабуға шықты, көрдің ба? Қане? Анау танкілерінің артынан тырнадай тізіліп келеді. Ал, Максим бауырым, көкелерін көздеріне көрсетейік. Батальон! К бою!
мынаны қараш. Бұзау мемсін деп тұрғаны да. Шалау, күнімізге жарап тұрған осы сиыр ғой. Анау шөбіңді көбірек салсаңшы, күннен күнге сүт азайып барады. Қорада шөп қалмады ғой. Қыстың соңы. Әйтпесе шөп таяп отыр деймісің? Бұзауына да қалдыр емсін. Болды ғой, тағы да бір тартайын. Жа, жетер енді. Бұзауын жіберем. Көктем шығып, жерде көгеріп қалды. Енді сүті де молаяр. Құрман тайым. Сүт татқан шайды жақсы көруші еді. Қай жерде жүрек өнді қарағым. Үш айдан асты. Екеуінінде қатқа бар жоқ. Қос құлынымнан айырдып, қанатымнан қайырдым ау. Жа, балды жетер енді. Жамандық шақырмай тияна көз жасымды. Кетсе, ел қорғауға кетті. Майданға кеткен жалғыз біздің балдар емес қой. Осы ауылдан 45 шақты адам кеткен жоқ па? Болды. Болды, енді жыламаймын. Моншақ шешейдің жалғыз баласынан қара қағаз келіпті. Қайғыдан бүк түсіп, зар илеп қалды ғой. Шала енді қайтсын. Бала, бауыр еті ғой. Бауыр етінен айырлап. Өй, анау келе жатқан пошташы келін ғой деймін. Әне, әй, күлдәреға, біздің балалардан қат қабар бар ма? Жоға па, бар болса сүйіншін алмаймын ба өзіңізге келіп. Амансыз ба? Қалайсың болады жан? Амансың ба? Күлдәреға. Ау. Өзіңнің күйеуіңнен қат қабар бар ма? Күйеуімнен дейсіз бе? Жоға па? Әр келген қатқа телміріп, соны келген шығар деп, көзімді алды. Бұнан артық шыдай алмаймын, апа. Мына қызым соғыс қашан бітеді, апа. Шаршап келдім. Осы жұмысты өзім қалап тауып едім. Енді міне кімге қара қағазды қалай таратамын деп жүрегім ауырады. Бұдан артық шыдай алмайтын сияқтымын, апа. Гүлғайша, шай қойып, келінді үйге шақырмайсың ба? Жоқ ата, рахмет ата. Келесі жолы келермін. Жарайды, мен барайын онда. Қап, мына шалдың әңгімеміздің шырқын бұзғанына я? Бара ғой, айналайын. Қазір көке. Балалардан хатқа бар келсе, сүйіншім дайын. Жұдырықтай набатым бар сақтаған. Жарайды, апа. Хатқа бар келе қалса, өзіңізге келем. Тек набатыңызды ешкімге беріп қоймаңыз. Жүрегім бір пәлені сезіп тұрғандай. Ассалаумағалейкум, ассалаум. Аман болса жарар еді. Уағалейкум, ассалаум. Көрсек бола ма? Тыныштық па? Қайдағы тыныштық. Бегайдаров. Болат, сіздің ұлыңыз ба? Иә, мен болам. Жасың нешеде? 18-де. 18-ге шілдеде толады. Не болып қалды? Балаңыз соғысқа сұранған екен. Апа, апа тұрыңыз. Міне шақырту. Повестка. Естіп тұрмын, құдайым. Қос құлым аздай. Енді жалғыз кенжемді жалмайын дедің бе, сұм соғыз. Жібермеймін. Өз сұранған ес. Қыршыныңнан қиылайын деген шығарсың. Енді күзетпеген осы. Әкең екеумізді жетімсіретіп қайда бармақсың, құлыным ау? Майданға, отан қорғауға барамын, апа. Мен сіздерге хат жазып тұрамын. Қатын құрсын, қатын құрғыр. Қат емес, маған өзің керексің ғой, құлыным ау. Шалау, айтсаңшы мыналарға, не қып тұрсың менші? Командир, баламның орнына майданға мен барайын. Енді балам өзі сұранса, балалықпен жазған шығар. Екі баламды аттандырдым. Енді өзім барайын. Асарым да сап, жасарым жасадым. Елім үшін өліп кетсем де арманым жоқ. Қалай, командир? Болмайды, ақсақал. Болмайды. Повескеде балаңыздың аты жөні жазылған. Оның үстіне өз сұранған. Болмайды. Ал, жігіт, дайынсың ба?
Не дейді? Кетеміз. Бүгін әкетеміз дейме? Я, шешей. Еш қайда бармайсың. Іш бермеймін. Еш қайда бармайсың. Апа, қойыңыз шен. Мен сізге хат жазып тұрам дедім ғой. Мүмкін ағаларымды кездестіремін. Мен қазір, қазір көшеге барып қайтайын. Апа, сіз мені жолдар болғанда енді беріңіз. Бегайдаров, қайда кеттің? Мен қазір, тез. Тездет, Бегайдаров, уақыт тығыз. Қоршауға баруымыз керек әлі. Қарағым көршілерге қоштасуға кеткен болар. Үйлерінде бола қойса жарар еді ау. Болат? Не болып қалды? Тыныштық па? Тыныштық болғанда тыныштық емес. Мен майданға аттанамын. Үй жақта ауданнан келген әскери адамдар тұр. Не? Қалайша? Сен сонда соғысқа кетпекпісің? Е. Отан қорғауға өзім сұрандым. Салтанат саған айтайын дегенім. Сенің жасың әлі әскерге толған жоқ. Жазда 18-ге толам. Салтанат мен. Тоқта. Ал апаң мен көкең ше? Апам мен көкеме көз қырын сала жүр. Сен жақсы қызсың ғой. Андасында көмектесіп дегендей. Болат, сен атаныңды маған сеніп тапсырып барасың ба? Маған соны айтуға келдің ғой, а? Жоқ. Саған айтайын дегенім ол емес. Міне осы. Алда жалда майдан оралмай қалсам, біліп жүргесің. Рахмет апа. Командир, көрші ауылға барам дедім ғой деймін. Повестка бар. Көрші ауылға. Өй, ол ауылда кәрі құртан, кемпір шалдардан басқа майданға баратын еркек кіндіктерден ешкім қалмады ғой. Ақсақал ешкім болмаса неміз бар? Ол ауылға барып. Бектемір деген жігіт бар екен. Жанғожаев. Бектемір? Бектемір дейді? Жанғожаев? Жанғожаев, иә. Не? Ол да өз сұранған. Ол әлгі анау сайлаудың жиені ғой. Ой, байқұс балай. Алда құдай ай. Әке шешесінен жастай айырылып, нағашысының қолында өскен бала ғой. Соғысқа. Апа, келді. Рахмет сізге. Өзі сұранған дей ме? Ей, құдай біледі. Біздің бала мен екеу ақылдасы болған ау шамасы. Соғысты ойыншық көріп жүрген шығар олар. Қамшымен арқаларынан таспатылар ма дос? Ашыңыз басыңыз ақсақал. Майданға шынында да қол жетпей жатыр. Түрлі желеулер мен сылтауларды айтып, майданнан қашып жүргендер қаншама. Сіздің балаңыз азамат екен. Міне, ала ғой. Салтанат, сен мен күтесің бе? Иә, тек жеңіспен күтемін. Апам қатты сұлап қалды. Көкем ренжіді. Сенің ше? Мен ғойш. Кім іздейді дейсің? Весна, Весна! Как слышно? Весна! Я третий! Я третий! Дыбыс мойық байланысқа шықты. Бірінші! Бірінші! Біз майдан шебіземіз. Жұлдыз мойы, баяндауға рұқсат етіңіз. Баяндаңыз, капитан. Ауа райы өте қатты құбылмалы. Алыстан 200-ден астам неміс фашистері көрінеді. 20-ға жуық танкілер бар. Енді мен тыңда, капитан. Біріншімен байланыс жоқ. Бірақ тапсырма, қалайдамына бекіністі жауға бермеу. Бұл бұйрық. Құп болат, бұйрықты орында отырсамыз. Тырыспайсың, капитан. Орындайсың. Құп болат, кетуге рұқсат етіңіз. Рұқсат. Весна. Весна. Я третий. Весна. Я третий. Әліктер, әнімен дегенше көктемде кеп қалды. Сарбаздар! Отан үшін, ел үшін, өліспей беріспейміз. Жерде, елде біздікі. Яғни, жеңісте біздікі жігіттер. Орысқа дайындал. Өліспей беріспейміз, жолдас капитан. Thank you.
снаряды кончились, товарищ командир! Бегом снарядами! Бегом! Купол! По полет! Еще! Сержант, сізге не болды, көзіңіз ашқышы. Кім бар? Көмектесіңдер! Бегадар, Максим Тұрғыз. Жау. Аға, сержант. Жауды өткізбе көріп. Аға, сержант. Қазақтарын қалды, соғысатын. Аға, сержант. Дәуренбек аға. Кім бар? Кім бар? Көмектесіңдер! Тапсырмаңыз орындалды, аға сержант. Жауға тойтарыс бердік. Радым шегінбестен шайқастық, Дәуренбек аға. Бектемір, Болат, қайтайғынды, шаршақ боласыңыр.
Kim bolsa sәске болып қалды. Салтанат. Жүрегіміз соғып тұрғанда бұл келгеніміз келген. Қанды көйлек майдан дастарға келіп бір ауыз сырласпаса көңіліміз көншімейді. Бұл жауынгерлік борышымыз. Солай емес пе, Болат? Я, дұрыс айтасың, Бектемір. Қан майданда шейіт болған батырларға деген мәңгілік құрметіміз. Қайтсақ, қайтайық. Көрші ауылда тұрсам да, өздеріңді бір күн көрмесем, сағынып қалам. Әсіресе мынау салтанатты. Қалжының қалмайды ау сенің, Бектемір. Мына бейбіт заманды көре алмай, жеңіс үшін жанын пида еткен майдангерлерге ұрпақтар атынан шексіз алғыс айтып, мәңгілік құрметпен бас иеміз. Қаратасқа есімдері қашалып жазылған есіл ерлер есімі ел есінде мәңгі сақталды.